Армысыздар, құрметті телекөрмен, оңтүстік телеарнасында тікелей эфирде қала уақыты бағдарламасы. Әдеттегідей эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов. Хабарымыздың бүгінгі саны қоғамдағы ең өзекті болып тұрған тақырып бұл қоғамдық көліктер және төлем жүйесі болмақ. Жалпы қоғамдық көліктерге қатысты қандай да өзіңіздің сауалыңыз немесе ойыңыз, пікіріңіз болса және төлем жүйесі тұрғысында қандай да бір сұрақ жолдаймын десеңіздер, бүгін сәті түсіп тұр. Сондықтан да сіздердің сұрақтарыңыз, әрбір сауалдарыңыз біз үшін маңызды және қадірлі қонақтарымыз студияда, олай болса бүгін бағдарламамызды біз бастаймыз. Сонымен аталған тақырыпқа қатысты тікелей жауап беретін сала мамандарымен таныс болдыңыздар. Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы қоғамдық көлік бөлімінің басшысы Наурыз Сүгірәлиев мырза бүгін бізде қонақта. Сонымен қатар осы төлем жүйесі бойынша Қазсмарт-Транс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Ерлан Нұрланов бүгін бізде қонақта. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Құрметті телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Тағы да естеріңізге сала кетейік. 53-94-72 байланыс телефонына қоңырау шалсаңыздар, біз сіздермен тікелей тілдес аламыз. Сонымен қатар WhatsApp желісі оңтайлы, яғни 8700-658-85-81 байланыс телефонына WhatsApp арқылы хаттарыңызды жолдасаңыздар, сіздер қойған сұрақты міндетті түрде сала мамандарына жеткіземіз. Сондықтан да белсенділік танытайық және бағдарламаға өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдай отырыңыздар. Ал енді тақырыпқа кіріспес бұрын жалпы бүгін таңда атқарып жатқан жұмыстарға тоқталсақ, Наурыз мырза, енді қала аумағында неше бағытта қоғамдық көліктер жолаушыларды тасымалдау қызметін көрсетеді, жалпы неше автобус шығады, осы төңірегінде әңгімемізді бастасақ. Саламатсыздар ма? Енді өздеріңіз білесіздер, бізде қалада қоғамдық көліктің мәселесі бойынша бізде 10 тасымалдаушы компания қызмет көрсетеді. Жалпы бағыттардың саны 78, 890 көлік күнделікті бағыттарға шығып, жолаушыларға тасымалдау қызметін көрсетеді. Енді оны бұрыннан да айтып келеатқан мәселе, ол жаңа біз 19 жылдан бастап жаңалау жұмыстарын атқардық. 19 жылы жаңа 300 жаңа автобус алынған болатын, ол Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы. Мүмкін 20 жылы 590 автобус алынды. Соның есесінен қазір қалада бізде 90%-ға жуық көліктер жаңа 5 жылға дейін көліктер болып есептелінеді. Ол көрсеткіш бойынша біз республикада ең алдыңғы қатарда болып есептелінеміз. Енді қазір қоғамдық көлікпен қала аумағын қамту бойынша да біз толық қамтылған. Жаңағы Шалғанай аудандарды айтсақ болады. Бұрын кезде бізде біраз мәселелер болған, қамтылмаған ауылдар болған. Қазір енді толық сол ауылдардың барлығын, жаңағы елді мекен шағын аудандардың барлығын қоғамдық көлікпен қамтып отырмыз. Солар тұрақты қызмет көрсетеді. Дәл қазір қызмет етіп жатқан автобустар, демек сол 2019-2020 жылдары алынған автобустар, иә? Енді халыққа қандай бір оңтайлы жағдай жасап отыр? Мында мәселен Шымкент қаласын өзіңіз білесіз, биылғы шілдеде өте қатты ыстық болды, иә? Осындай кезде салқындатқыш. Енді бізде ол жаңағы 19 жылға дейін алынған көліктерді бұрын жеке меншік компаниялардың көліктерінде турасын айту керек, өрде желдеткіш несі болмаған, кондиционер дейміз, кондиционер болмаған. 19 жылға алынған көліктерден бастап бәрінде қазір кондиционер болып жатыр. Енді біздің осы ауа райының өзгертуіне, мына күннің қатты суына байланысты көп шағымдар, өтініштер осы не жөнінде болады, жаңағы кондиционер жөнінде. Ол көп жағынан мына 109-ға көбіне ай көмекке келетін шағымдардың көпшілігі қосу туралы болса, одан да көп болады, жаңағы өшіру мәселесі. Енді үлкен қарт кісілер кірген кезде өшіруді талап етеді, ал жастар кірген кезде қосуды талап етеді. Енді мына тасымалдаушыларға да мүмкіндігінше жаңағы орта бір нені ұстау, мүмкіндігінше жолаушылардың өтініштерін ескеру туралы тапсырма берілген, жүргізушілер соған қарап жұмыс жасап жатыр. Жақсы, енді бұл тақырыпқа да кеңінен тоқталамыз деген ойдамыз. Енді Ерлан мырзаны да сөзге тарта отырайық. Жалпы төлем жүйесі, енді төлем жүйесі қазіргі уақытта біраз үйреніп қалдық қой, төлем жүйесі дей тұрғанмен соңғы кезде қандай өзгерістер бар, қандай толықтырулар бар, өзіңіз айтып өтсеңіз. Мына төлем жүйесі қазір жұмыс жасап жатқанымызға 4-ші жылға кетіп жатыр. Былай енді атап айтатын болсақ, ауыз толтырарлық бір өзгерістер жоқ. Себебі біз осы жүйені енгізген кезде 2019 жылы осы алдағы 5 жылға ыңғайлы болатындай етіп заманауи барлық төлем түрлерін жасаған болатынбыз.
Енді кішігірім өзгерістер бар. Мысалға айтатын болсақ, қазір студенттер мен оқушылар көп. Жаңа 109-ға да қазір біздің қазекеңдер 40-тың бірінен бастап бізде кезектер, үлкен кезек басталады. Одан кейін жаңағыдай күннің ыстығына байланысты көп адамдар шағымдана бастайды. Сол карталарды үйіне жеткізіп беру қазір қызметін қосылды бізде. Егер білмейтін көрермендер болатын болса, қала тұрғындары соны қолдансаңыздар болады. Ол кәдімгі біздің төлем мобильді қосымшасының ішінде заявка берген кезде картаға сол жерде астында бір батырма тұрады. Үйге жаңағы доставка жасау деген. Жеткізу керек, иә? Жеткізу. Жақсы, енді осы жерде сөзіңізді бөлейін. Ары қарай жалғастырамыз, өйткені алғашқы көрермен бар екен хабарласқан. Байланысайық. Сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Мен мынау Шымкент қаласынан мына Таскен деген елді мекеннен хабарласып тұрған едім. Мына Таскен елді мекенінде бізде қоғамдық бағытта бір 65-44 жаңағы көліктер жүреді, қоғамдық көліктер. 65-ші жаңағы қоғамдық көлікке отырсақ, балаларымыздың мектебіне де жаңағы базарға да баруға өте ыңғайлы. Қазір соның жолын қысқартып, мынау Карл Марксты қайтарып қойдыңыздар. Мектепке жете алмаймыз, жұмысымызға жете алмаймыз. 44 дегенге мінсек, бүкіл ауылды аралап барам дегенше, сабағымыз басталып, жұмысымыздың ортасына жетеді. Осы мәселені оңтайлы шешіп берсеңіздер екен. Жақсы. Түсіндім мәселені. Сұрақ. Енді түсінікті. Таскен шағын ауданына жалпы бізде қазір 4 бағыт қызмет көрсетеді. Ол 65, 44, 54, 15. Енді бұл кісінің айтып атқаны кезінде 65-ші бағыт, мынау біз 20-шы жылы мынау Шымкент қаласының кешенді схемасы дайындалған болатын. Сол кешенді схемаға сәйкес мынау 44-ші, 65-ші бағыттардың қозғалысы балалар оңтайландырылды. Ол 45-ті, 65-ті, 44-ті мынау жеткізуші бағыт болып белгіленді. Ол жаңағы Таскен шағын ауданының арасында басқан шағын аудандарға да кіріп, біздің қаланың орталық бөлігіне жеткізуші бағыт болып есептеледі. Енді ол Таскен шағын ауданында жаңа мектеп мәселесі болатын болса, екі мектепке де барады. Өрде екі мектеп бар, жаңа 103-ші мектеп, тағы да мектептер бар. Енді ол жаңағы кеш барады деп отыр ғой енді. Енді мынандай да, бұл үлкен мегаполис болған соң, оның барлық бағыттарды жаңағы барлық жаңа мектеп арқылы ұйымдастыру мүмкін емес та. Қазір мысалы 65-ші бағыт қазір тиімді жұмыс істеп жатқан жағдай бар. Өйткені оның сызбасы оңтайландырылды. Мүмкін жаңағы бұрынғыдай, мысалы бұрын 44-ші бағытта, 65-ші бағытта бізде өте үлкен нелер болатын, кезектер болатын, автобусқа сыймай қалған жағдайлар болатын. Өйткені ол қаланың анау мысалы 44 мына колос аялдамашына шын баратын, 65 мынау неге шын баратын, мынау ескі автовокзал бар ғой, сол районға баратын. Енді қазір жаңа Таскен мен екі аралықта тұрақты жұмыс жүргізіп жатқан бағыттың оның өзін жаңағы сызбасының өзі кішкентай емес, жаңағы 20 километрден асады оның сызбасының өзі. Енді бұл үлкен мегаполистерде осылай қолданылады, жеткізуші бағыттар болады, орталықта жүретін бағыттар болады. Енді бұл жерде ауысып міну, пересадка дейміз ғой, пересадка мәселесі де қаралған, соны қолданып жүруге болады. Жақсы. Ерге, жаңа сөзіңізді бөлдім ғой, тағы да қайталап өтіңізші, мынау үйге жеткізу мәселесі. Өйткені арасында да мен қазір есіме түсіп отыр, былтырғы жылы өзіміздің бала шағымызға да дәл осындай төлем картын алу үшін қаншама жаңағыдай кезекте тұрдық. Иә, қазір енді мына 42-тің бірінен бастап бізде кезек көбейеді. Жылда білесіздер, біз мына фронт офис, бізде карта, студенттік карта, оқушы карталарын қызмет ететін фронт офисін екіге бөлеміз. Былтырда алдыңғы жыл жылда солай болады. Соның өзінде әр офиста, әр бөлген бөлімімізге біз 10-15 адамнан алсақ та үлгере алмай жатамыз. Себебі күніне 1.5-2.000 адам келеді. Оны білесіздер өздеріңіз, оңай емес. Ал енді жеткізуге келетін болсақ, қазір бізде картаға студент болсын, оқушы болсын, заявка беру үшін бізге офиске келудің қажеті жоқ. Тек қана сіздің өзіңіздің смартфоныңызға төлем қосымшасын жүктеп аласыз да, сол жерден барлық өзіңіздің суретіңіз, аты жөніңізді белгілеп, ақшасын Каспи арқылы төлеп, соның ішінде тағы да қосымша батырма бар, үйге жеткізу деген. Соны белгілеп жіберетін болсаңыз, карта 5-7 күнде, ары кетсе 10 күнде үйіңізге алып кеп береді. Қазір ол қызмет уже бір айдан асты. Басталды ғой, иә? Басталды, иә. Басталды. Қазіргі таңда дәл кеше күнде алатын болсақ, кеше ғана сұрастырған болатын, 105 карта үйге жеткізуге сұраныс берілген екен. Бірақ ол әлі де аз, менің ойымша
көпшілік әлі білмейтін шығар. Әрине, иә. Білмейтін шығар. Ол үлкен ақпарат болып отыр ғой. Біздің Шымкент қаласының тұрғындарына міне төлем жүйесін картасын алу үшін, яғни бұрынғыдай сіз кезекке тұрмайсыз, яғни арнайы қосымша арқылы батырмасын бассаңыз үйге жеткізіп береді. Солай ғой. Иә. Ал картаға тапсырыс беру үшін де бізге фронт офисқа барудың қажеті жоқ. Үйде жатып өзіңіздің жаңағы жас балдар қазір барлығы біледі ғой, түсінеді. Ол жерде қиын ештеңе жоқ. Барлығы оңай түрде жасалған. Мобильді қосымша арқылы барлық жаңағы өзіңіздің данныйларыңызды енгізу арқылы тапсырма бере бересіз. Сонда сіз үйден шықпай картаңызға тапсырыс бересіз, одан үйіңізге де алдыртып алуға болады. Жақсы, құрметті телекөрермен, тағы да естеріңізге сала кетейік. Біз тікелей эфирдеміз. 53-94-72 байланыс телефоны және WhatsApp желісі 8700-658-85-81 байланыс телефонына WhatsApp арқылы хаттарыңызды жолдай аласыздар. Ал енді Наурыз мырза, өзге де тақырыптарға тоқталып өтейік. Жалпы өзге болғанда мынау газ станциясы туралы білгіміз келіп отыр. Осы әлеуметтік желілердің сіздердің парақшаларыңызда тікелей байқаған едім. Қазіргі уақытта дәл осындай өзгерістер, жаңа газ станциялары берілмек екен алдағы уақыттарда. Енді осы төңірегін айтып өтсеңіз. Енді бізде қалада екі газ толтыру станциясы бар. Олар жаңағы біздің жаңадан келген жаңа 590 автобусты сол газбен қамтамасыз етіп отыр. Ол сәл жеткіліксіздеу, өйткені кейбір ғана компаниялардың автобустары мына түскі үзілісте барып соған жаңағы газ құю процестері жүргізілуде. Мына үшінші газ станциясын бізде мына Аманта деген компания газ құрылыс станциясын 80%-ға құрылысын аяқтап қойды. Енді ол жаңағы Қытайдан арнайы жаңағы құрылғыларын оборудование дейміз, соған тапсырыс беріп, соны іске қосу жоспарын жұмыстар жүргізіп отыр. Осы жылдың аяғына шейін үшінші газ станциясы іске қосылады деп ойлап отырмыз, жоспарлап отырмыз. Жақсы. Мынау енді қоғамдық көліктер деген уақытта көпшілігіміздің көкейінде сан түрлі сауал болуы мүмкін. Енді осы мәселеге тағы бір тоқталып өтейік. Бұған дейін де айттыңыздар, мынау қазіргі көп деген арыз шағымдардың көбісі дерлік мынау кондуктурсыз автобустар. Кондуктор болған кезде айттық, осы жерде ашып айту керек көрермендерімізге де, кондуктор қажеті жоқ, біз айқайлап айтқан кезде мәдениеттен жұрдаймыз деген сияқты пікірді естідік. Ал енді кондукторды алып тастап едік, кондуктор керек деген сияқты пікірлерді жиі естіп жатырмыз. Осы орайда өзіңіз не дейсіз? Енді ол жаңағы өзіңіз айтқандай, бізде бірінші кезде жаңағы кондукторларға, біздің жаңағы ай көмек арқылы кондукторларға өте көп шағым түсетін. Ол жерде жаңағы қаржы жинау мәселесінен бастап. Сөзіңізді бөлейін, Наурыз мырза. Өйткені бізге хабарласқан көрермен бар. Көрерменнің сұрағы маңызды біз үшін. Сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Тыңдап отырмыз. Біздің дауысымыз сізге кеш бару мүмкін. Алло, саламатсыздар ма? Сұрағым бар еді. Мына мен өзім қалада 12-ші автобуспен жүрем. Жалпы 12-ші автобус қана емес, бағыты сәйкес келсе барлық автобустан не береміз ғой. Автобусқа кіргеннен водительдер төлемді қалай жасайды деп сұрайды. QR-код арқылы төлеген маған ыңғайлы, дегенмен водитель айтады перевод жасаңыз деп. Сонша адамның соңында тұрып перевод жасау маған қиын шыны керек. Оның номерін диктовать етіп тұрғаны уақытымды алады да. Осы жағы қаншалықты дұрыс перевод жасауға міндеттіміз бар. QR-код арқылы жасайық десек, білмеймін, интернет нашар ұстап тұрады ма, кей жағдайларда төлей алмай қалып жатамыз. Өте жақсы сұрақ. Түсінікті. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Енді өте жақсы сұрақ. Бұл осы мәселе бойынша біз түсіндіру жұмыстарын, сол жаңағы водительдер, жүргізушілермен де біраз күрес жұмыстары жүргізіліп жатыр бізде мына төлем компаниясы арқылы. Енді өрде жаңалдық айтып отыр ғой, бізде барлық бағыттардың ішіне QR-кодтарды көптеп қазір төлем компаниясы жаңағы Қазмартқа ілгізді. Одан бөлек жаңағы валидатордың өзінде де QR-кодтың несі бар, белгісі. Одан бөлек мынау неменді SMS код неменді төлеуге болады мүмкіндігі. Енді ол жаңағы жүргізушінің оның шотын аудару мәселесі ол заңсыз. Ол төлеуге, оның есебіне төлеуге міндетті емес жолаушы. Егер жаңағы құрылғылар жұмыс істемей тұрса, немесе жаңағы QR кодтан алмай жатса, тегін жүруге құқысы бар біріншіден. Екіншіден мақұл ол жаңа. Демек осы жерде тоқтап айтайық. Яғни төлем аппараты істемей тұрса, интернет я болмаса жолаушыға жағдай жасалмаса, былайша айтқан уақытта ол төлемеуге құқы бар. Екіншіден бұйырды жаңағы жүргізуші жаңағы қаржыны өзінің жаңағы есеп шотына тастатқызса, онда бірінші кезекте жаңағы нені талап ету керек, чекті. Ол чек беруге міндетті.
Егер ол оның шотына тастатқызып, чегін беріп жатса, ол олайда чегін алып жүруге болады. Ал егер чек бермесе, ол міндетті түрде қаржысын қайтып алу керек, немесе тегін жүруге құқығы бар. Енді қараңызшы, болып жатыр қоғамда осындай нәрсе. Бұны енді бірінші рет естіп отқан жоқсыз. Бұндай қанша арыз шағымдар келді. Қалай шара қолданып жатырмыз ары қарай? Енді оған нәтиже. Былай біріншіден бізде заң бар, жаңағы әкімшілік айыппұлдар салу кодексі бар. Сол кодекске сәйкес екі бап бар, 623, 622 деген. 622 дегеніміз ол жаңағы жолаушының егер жол ақысын төлемей тегін жүрсе, жаңағы төлемесе, мысалы бәріне соны анықтаса, оған айыппұл салады. 2 айлық есеп көрсе. Егер жүргізуші не жолаушы мініп жаңағы жүргізушіге ақшасын төлеп бірақ чек берілмесе ол 623 бап бар өрде 5 МРП-ге жүргізушіге не қалады ол тегін алып жүрген жолаушыны тегін алып жүрген үшін болып жүргізушіге салынатын айыппұл ол енді осы екеуі бойынша да жұмыстар қарқынды жүргізілуде жаңағы жолаушылар бойынша арнайы жаңағы қызмет құрылған сол күнделікті шығып тексеріп полициямен бірге айыппұлдар салады. Ал анау жүргізушілердің жаңағы не бойынша да бізде диспетчерлік қызмет орталығы бар. Ол арқылы да анықтап, мынау көліктік инспекция арқылы айыппұлдар салу жұмыстары жүргізіледі. Оның айыппұлы жаңағы жүргізушіге 5 айлық есептік көрсеткіш құрайды. Енді Ерке Ерлан мырза айтып отыр, көрменіміз істемей қалады дейді. Енді техника ғой, неге істемей қалады деген нәрсе сұрақ туындауы мүмкін, бірақ оның себеп салдары болуы мүмкін, иә? Иә, біздің өздеріңіз білетіндей терминалдарымыздың барлығы онлайн жүйеде жұмыс жасайды, яғни әрқайсысында сим карталарымыз бар, әрқайсысы интернетпен жұмыс жасайды. Бірақ кейбір аудандар бар, бізде мына қазір үлкен мәселе болып жатыр, дау болып жатыр, барлығы біледі. Кейбір аудандарда бізде интернет өте нашар істейді. Шалғай аудандарда, шалғай аудандар бар. Иә, ол бойынша біз бір ғана оператор дейміз. Билайнды да, Кейселді де, Алтелді де қосып қойғанбыз. Үш операторда мүмкін Билайн ұстамаған жерде Алтел ұстайтын шығар, Кейсел ұстайтын шығар деген сияқты. Бірақ соның өзінде үш жүйенің де істемей қалатын жерлер бар. Енді ол бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Жаңа Мәке айтып өткендей, ол жерде егер интернет ұстамай қалатын болса, сіз картамен төлеуге ешқандай мүмкіндігіңіз болмаса, толығымен тегін жүруге құқылысыз. Оны жүргізушілер дұрыс қабылдап жатыр ма? Енді осы жерде бір адами факты, яғни бір айқай-шу болып кетуі де мүмкін. Осы мәселеге мен ерекше тоқталғым келіп отыр. Қазір кондукторсыз жүйе енгізілгенін білесіздер, наурыз айынан бастап. Жұмыс жақсы, нәтиже көрініп жатыр. Былтырғымен салыстырғанда, кондуктордың кезімен салыстырғанда, кондуктор жоқ қазіргі таңда 30%-ға дейін пассажир поток жоғары көрсеткіш көрсетіп отыр. Бірақ соның өзінде бізде үлкен мәселе, үлкен дау, жаңағы проблема деп айтуға болады. Мына жүргізушілердің жолаушылардан ақша сұрауы. Негізі жүргізушілер тек қана автобус көлігін жүргізу керек. Жол ақысы міндеті тек қана сол. Ал жол ақысын ол сұрамау да керек. Ешкімнен талап етпеу керек. Әркім өзі білу керек жол ақысы. Ереке, енді сөзіңізді бөлейін. Өйткені хабарласқан көрермен бар, жаңадан бері күтіп отыр еді. Сіз тікелей эфирдесіз. Алдымен танысып алайық. Қайырлы күн. Алло, тыңдап отырмыз. Қала уақыты бағдарламасына байланысқан көрермен. Сіз ба? Сәлеметсіз бе? Менің сұрағым бар еді. Қоғамдық көлікке байланысты. Мен мысалы 68-ші қоғамдық көлікті, яғни өте ұзақ күтеміз, 15-20 минут күтеміз. Өзім мысалы көктем базар жақта тұрамын да, сол мысалы орталыққа бару үшін, жаңағы мега, тех жаққа бару үшін жұмысым сол жақта орналасқандықтан өте ұзақ күтіп қаламын. Қалай соны жаңағы шешуге болады екен, оны қаншама рет айтылды да, ол басқа да тұрғындардың жаңағы наразылығын білдіреді да ол. Өте ұзақ күтіп қаламыз аялдамада. Жақсы. Басқа түсінікті. Жақсы. Енді 68-ші бағытты жаңа ТТК деген компания қызмет көрсетеді. Оның қозғалыс интервалы 14 минут. Жексенбі нелер кезде 18 минутқа не қалады. Енді ол айту керек, кестемен жүріп жүрген көлік, қозғалыс жиілігі 95%-ден жоғары.
Енді ол аялдамаға барып тұрған кезде сәл анау басқа бағыттар бар да, орталықта жүретін, мысалы, көктемде неде жүретін, мына 27 деген сияқты бағыттар бар. Олар интервалдары жаңа 6 минут, 8 минут, солмен салыстырғанда жаңа жарты сағат күтеміз деп неп қалуы мүмкін де. А бірақ ол тұрақты өзінің бекітілген кестесімен жүріп отқан бағыттың бірі. Ол жаңа қозғалыс шиелігі, қозғалыс тұрақтылығы 95%-дан асып тұрған бағыттың бірі. Түсінікті. Енді жаңа ортақ сауал қойып отырмыз ғой, сөзіңізді бөлдім. Кондукторсыз. Жүргізушілер жолаушылардан ақша сұрамау керек, жолақысын сұрамау керек. Оның ешқандай уайымы болмау керек. Бізде арнайы жолаушылардың ақша төлегенін, төлемегенін тексеруші бізде қызмет бар. Жасақталды, кондукторлар, сол қызметкерлер сол бағытта жұмыс жасап жатыр. Қазір екі айдың шамасынан асты, алдында жүргізушілердің айлығы төмен деген сауалдар болған проблемалар. Қазір енді 300 мыңға дейін көтерді, қолына таза алатын айлықтар 300 мың, бірақ сонда да жүргізушілер біздің жолаушыларымыздан ақша сұрап, өзінің кәсбиіне аудартып, болмаса наличка алып, сол жол ақысын алып кетіп жатқан проблемалар бар. Онымен күресіп жатырмыз. Ол қазіргі таңда біздің ең үлкен проблемамыз. Біз басқарма бар, жаңағы перевозчиктер, тасымалдаушы мекемелердің басшылары бар. Біздің төлем және біздің тексеру қызметі бар, барлығымыз күресіп жұмыс жасап жатырмыз. Бірақ сонда да бір мәселе, біз қазір енді полициямен рейд жасап тұрамыз. Күніне 7-8 точка нүктелерде әр адам көп шоғырланған аялдамаларда. Бірақ кейде үлкен кісілеріміздің өзі ұсталып жатып, бізде жолақысын төлемеген, немесе төлеп шегін алмаған деген сияқты. Сол кезде сұраймыз ғой, біз неге олай жасайсыз? 70 ақ теңге ғой. Көп те ақша емес. Сөйтсе, жоқ, мен жол ақысын төледім дейді, бірақ мен чек сұраған жоқпын. Мен жүргізушіге бердім дейді. Қолында Каспий де бар, картасы да бар, бірақ жаңағыдай Каспий мен жүргізушінің есеп шотына аударып отырады да. Неге деп сұрасақ, оның да жаңағы қазақшылық қой, енді бала шағасы бар ғой деген сияқты. Мен осы жерде айтқым келеді, ол біздің кез келген жолаушыға билет берілмеген жолаушы, ол біздің бюджеттен кетіп жатқан шығын. Оны мені әкімшілік подтверждать етіп береді. Мысалға, бір жолаушы сіз жолақсын төлемесеңіз, немесе төлем жүйесінен басқа жаңа жүргізушіге беріп чек талап етпесеңіз, ол 70 теңгені әкімшілік тарапынан жаңа бюджеттен ол ақша субсидия ретінде шығын болып жабылады. Енді ерге тағы сөзіңізді бөлейін, кешірім сұрайып, өйткені хабарласқан көрмей көп ұтып қалды, одан кейін тағы жалғастырамыз. Сіз тікелей эфирдесіз, қайырлы күн, амансыз ба? Тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Сұрағым бар еді. Айтыңыз, иә. Даусым естіліп тұр ма? Естіліп тұр, жақсы. Болады ма? Болады. Осы мынау автобустарда тексеретін арнайы мамандар жүр ғой, сол тексеретін мамандардың өзін тексеретін адамдар бар ма жалпы? Олар тым дөрекі, бір аялдамадан біреуі тексеріп кетті ма, артынша екіншісі келіп тағы тексеріп мазамызды алады. Анау топкамен төлейміз, кейде топкамыздың зарядкасы өшіп қалып жатады, төлегенімізді дәлелдей алмай қалып жатқан кездеріміз бар. Осы мәселе бойынша сұрақ қояйын деп отыр едім сіздерге. Ерекен жауап берді. Түсіндіре алдым ба жалпы, ойын түсіндіре алдым ба сіздерге? Жақсы. Енді құрметті көрермен, тағы да WhatsApp желісіне хаттар келіп жатыр. Мүмкіндігінше сіз жазбаша ретінде қалдырсаңыз, аудио емес, жазбаша ретінде қалдырсаңыз, түсінікті қылып жазсаңыз, қазір енді арнайы уақыт бөлеміз, сіздің сұрақтарыңызды міндетті түрде жеткізетін боламыз. Иә. Енді бұл тексеру қызметіне тікелей біз төлем мекемесі жауап береміз. Кондукторсыз жүйе енгізілгелі біздің қалада 1 наурыз айында, бірінші айда біз 145 қызметкер жұмыс қалғанбыз. Қазіргі уақытта мына жазғы демалыс уақытында 90-100-ге қысқартылып отыр. Айтайын дегенім, алдында кондукторларға ең үлкен шағым, жаңа Наурыз мырза айтып өткендей, дөрекілік еді. Дөрекілік, мәдениеттің төмендігі. Бұл жүйе қызмет құрылған кезде менің өз басым, мен қазір соны басшылық етемін. Бірінші талабым кез келген қызметке ол мәдениетпен және дөрекіліктің болмауы. Мәдениеттің жоғары болуы, дөрекіліктің болмауы. Мен оны енді күніге болмаса да аптасына бір рет инструктаж өтіп жатамыз. Жалоба болса, мына 109-ға түскен жаңағыдай шағымға байланысты, егер
действительно расымен де ондай шағым болатын болса, мен қаншама қызметкерлерді осы уақытқа дейін жұмыстан шығарып жаттым. Тек қана сол дөрекілік үшін. Сондықтан егер қатты кетіп жатқан немесе ол дөрекілік деген сөз қызметкердің тексеру қызметкері жағынан жасап жатқан бұзушылығы, заң бұзушылығы. Ондай факт бар болатын болса, видеоға түсіріп жаңағы 109-ға ай көмекке жіберсеңіздер, міндетті түрде шара қолданылады. Ya, cevapsız kalmaydı. Әрине. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар. Тікелей эфирдесіз. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Я, я. Алло. Даусыңыз естіліп тұр. А, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Естіліп тұр ма дауысы? Жақсы естіліп тұр, айта беріңіз. Мен мына келген қонаққа сауал қояйын деген едім. Қазір көліктердің жүруі жаман емес, жақсы қоғамдық көліктердің. Мен өзім тек қана қоғамдық көлікпен жүремін. Мына жерде картаны ұрамыз ғой, сол картаны ұрғандағы аппараттың дауысы естілмейді. Сосын ана жерде біреудің көзі көреді, біреудің көзі көрмейді дегендей. Ол ақша ұрылды ма, ұрылмады ма, көбінесе сол сәл не болып тұр да, мәслихат көптеу болып тұр. Көлікте сол аппараттар істемейді көліктерде. Сосын ана жүргізуші алдына шақырады. Төлеп қойсаң да алдынан түсетіздер дейді. Ал негізі төлеген кейін кәдімгідей ортадан түсу керек қой негізі жолаушылар. Ал бұл жерде жаңағы автобустың жүргізушілері алдынан түсетіздер деп шығып неғып жатады. Сол аппарат мәселесі естілмейді ана жерде. Дауысын жай қойып қойған. Көп автобустарда істемейді. Бұл мәселе жөнінде айтайын деп едім. Жақсы. Сауалыңызға, пікіріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Я, көрермендеріміз осылай мен өздерінің пікірлерін білдіріп жатыр. Терминалдардың дауысы бойынша. Иә, дауысы жай естіледі деп отыр. Терминалдардың дауысы осымен екінші бір мәселе алдында бізде. Енді ең басында біздің бұл жүйені енгізген кезде бізде орысша тілде сөйлейтін болатын. Сонымен орысша тілде сөйлегеннен кейін бізде шағымдар, арыздар көбейіп кетті. Наурыз мырза өзі біледі, сол шағым түсе берді, қазақша сөйлесін деп. Енді біз басында неге орысша қойдық? Себебі орысша бізде Қазақстанда көбісі түсінеді. Ал қазақша түсінбейтіндер болуы мүмкін, мысалы, басқа елдің азаматтары. Сондықтан жаңағы орысша енді қазақ тарға да орыстарға да ыңғайлы болады ғой деген оймен жасаған болатынбыз. Шағымдардың көп түсуіне байланысты біз қазақшаға аударып жатырмыз қазір енді. Біртіндеп терминалдарды ауыстырып, ал кейбір терминалдар сол ортада біз дауысын өшіріп тастады. Яғни алдында орысша сөйлеп тұрған енді қазақшаға аударып жатыр процесінде да. Әлі дайын емес толық. Дайын емес, толық сол себептен. Оны енді көбісі айтады, ол несі бар қазақшадан орысшаға ауыстыра салып. Біздің жүйеде бұл енді программист болса мен түсіндіріп айтар едім, бірақ жалпы халыққа айтарым, кез келген жаңа терминалымыздың тілін ауыстыру үшін дауысын бізге оны шешіп қайтып орнату керек болады. Өздеріңіз білесіздер, 900 мыңға жуық автобуста екеуден үшеуден 2000-3000 терминалдың барлығын ауыстырып ол үлкен уақыт алып жатыр да. Және сабырға шақырасыз. Сабырға шақырам, одан кейін ол бір жағынан шығынға да алып келіп жатыр деген сияқты. Одан кейін екінші, жаңа көрерменіміздің екінші сауалы алдынан түсіру. Ол заңсыз. Жаңа айтып өткендей, қазір бізде жүргізушілердің барлығы жаппай әйтеуір қалтаға ақша жасауды әлі қоймай жатыр. Сол қалтаға ақша алып кетудің бір амалы ол алдынан түсіру. Яғни ол көріп отырады да, қаншадан мінді, кім төлемеді, кім төледі деген сияқты. Жаңа мен айтып өткендей, негізі жүргізушінің міндетіне кірмейді. Төледі ма, төлеген жоқ па, жолаушыны тексеретін арнайы қызмет бар. Бірақ біздің жүргізушілер кейбір терминалдарды өшіріп қойып, QR-кодтар бояп тастап, төлеммен төлеуге мүмкіндікті шектеп, өздері қолма-қол ақша алып, соның бір белгілі бір бөлшегін өзімен алып кеткісі кеп тұрады. Сол бойынша енді күресіп жатырмыз, бірақ мына қала тұрғындарынан сұрарым. Егер біздің қала тұрғыны, жолаушысы осы жерде көмектессе екен деп мен өтініш білдіргім келеді. Себебі кез келген адамда қазір Каспи қосымшасы бар. Кез келген автобуста бізде QR-лар ілініп тұр. Оны Каспиде перевод жаңағы номерін жазып переводтағанша
QR'ды сканировать етіп төлей салған оңай. Бір жағынан, екінші жағынан бұл заңды, әрі мәдениетті. Бірақ сонда да біздің халық жаңағыдай қолма-қол жасағысы кеп тұрады. Түсінікті. Алып қосарыңыз бар сияқты. Енді толықтырып айту керек. Енді бұл бойынша да біраз жұмыста жүргізіп жатыр. Көлік компаниялар жаңағы еңбек кодексіне сәйкес жаңағы тәртіпті бұзған жүргізушілерді айыппұлдар салып жатыр. Одан соң жұмыстан шығару фактілері де бар. Бізде осы жаңағы именно жаңағы қаржы сұраған. Одан бөлек мынау біздің келісімшарттарға сәйкес өзіміздің жаңағы талаптарымыз бар. Сол талаптарды орындамаған компанияларға біз осы жаңағы заң талаптарын бұзылған жүргізушілердің мәселелері бойынша мына көлік компанияларына да айыппұлдар саламыз, субсидия төлеуге. Мына 7 айдың қорытындысы бойынша біз 200 миллионға жуық айыппұл салынды ол компанияларға. Жаңа хабарласқан көрмеміз тағы да қайта хабарласып айтып жатыр, көп мынау қоғамдық көліктерде перделер жоқ, ол да соны қолға алса деп өтініш білдірді. Енді түсінікті, ол қай бағыт екен? Бірінші бағытын айтса, біз мынандай, ол қоғамдық көлік болған соң бізде талап бар, жаңа ішін тазалап тұру мәселесі. Кейбір бағыттарда сол жаңа аралықта жууға, неге ауыстыруға нелер болады. Тазалап деп жақсы айтып қалдыңыз. Мына жерде біз енді сіздер келетін болғаннан кейін біз Instagram желісіне, Facebook желісіне арнайы біз хабарлама айтқанбыз. Сол кезде бірнеше комментарий қалдырып, өздерінің сауалдарын жолдаған көрермендер бар екен, бізге жіберіп жатыр. Мәселен, қаладағы 54-ші автобусты қадағалап жіберсеңіздер, тазалық жағынан мән берсін дейді, жаңа айтып отқан. Енді ол тазалық жағы былай ғой, ол жаңағы бізде көлік компанияларының арнайы жуу орындары бар. Барлық көлік компания заң талаптарына сәйкес жууды ұйымдастырады. Ол міндетті түрде кешке барғанда жуылып, азанға таза болып шығады. Одан бөлек жаңағы ластануына қарай жүргізушілер оны тазалау жұмыстарын жүргізуде. Енді мына 54-ке келетін болсақ, мына 54 біздің қаланың анау жаңа Таскен шағын ауданына барады. Одан кейін мынау Алаш базар бағытына барады. Аралықта бізде жаңағы құрылыс жүргізіп жатқан жерлер бар. Әйтпесе жаңағы шетшеттер, шаңдар бар. Ол бір белгілі бір круг жасаған соң, бір айналым жасаған соң ол міндетті түрде шаң болады да. Өткенде біз тура осындай жағдай, мысалы 61-ші бағытта болды. Жолды қазып тастаған. Жолдан шыққан адамдардың бәрі сол жаңағы лайды басып келіп автобусқа мінген, Инстаграмға ана кісілер алып шығарып жіберді, лас қарамайтын деп. Ол өте жаңағы негативный көзқарас болды. Сөйтіп біз барып сұрасақ, сол жаңағы именно соңғы аялдаманың алдында жолды қазып тастаған, сонымен келіп адамдар мінген, иә, ішінің бәрі лай болған. Енді арасында кейбір кезде жаңағы көлікті дұрыс жумаған жағдайлар да болады. Олар бойынша да шара көріліп жатыр. Компаниялар ол бойынша ескертіліп жатыр. Бізге 109-ға күнделікті сондай хабардарсыздар. Иә, хабардармыз. Жақсы. Енді бар болғанда 7-8 минут қалды біздің бағдарлама аяқталуына. Сондықтан WhatsApp-тан келген бірнеше хаттарға тоқталып өтейік. Осы мен күніге 2-3 рет автобуспен жүремін. Әрине кемшілік бар, бірақ шамалы сабыр қылайық. Жүргізушілерге де оңай емес, бәрі дұрысталар. Шымкенттен Зағира апаларың деп дәл осылай хат жолдаған екен. Енді жасым 31-де дейді. Бұған дейін жеке фирмаларда водитель болып жұмыс істедім дейді. Қазір жұмыссызбын. Автобусты жүргізуге жұмысқа орналасуға бола ма? Атым Алтынбек дейді. Дәл осындай енді жұмысқа орналасуға енді мына көлік компанияларына хабарласса болады. Бірінші талап ол D категориясы болу керек. Егер D категория болып отса, қазір көлік компаниялар жүргізушілерді жұмысқа қабылдап отыр. Жақсы. Топырладып адам тиеп алып, жылдамдықты арттырып, кешіп келу тағы басқа себептер көп. Жүру ақысын төлегеннен кейін қызметте соған сай болу қажет шығар. Қазір бәрі жарысып, жүда тез жүреді, соны ретке келтірсеңіз де. Бұл бөлімді мен былай айтамын келетті, қай бағыт, бағытын айтса нақты. Одан кейін екіншіден мен бұл жерде келіспейтін жағдай, біз жаңағы кондукторларды алып тастағалы бері бізде жарысу фактілері азайды. Біз нақты айтыламыз, өйткені бұрынғыдай көлік компанияларында жаңағы жүргізушілерде бұрынғыдай жоспар жоқ. Мысалы, мәселен, ол бір жоспарды орындау керек еді бұрынғы кезде. Сол жоспарды орындау үшін әр тұрған жолаушы үшін таласатын. Қазір сол наурыз айынан бастап мынау біздің нелерді ішкі істер органдарының нелерін енді қарасаңыздар, бізде жарысу фактілері, жаңағы ереже бұзу фактілері азайған. Ол біз тура айтыламыз, өйткені бірінші кезекте сол жоспарды алып тастаумен болған нәрселер. Енді ол жаңағы өзінің бекітілген кестесімен жүру ғана қалды. Ол өйткені одан ер қанша адам тасыдың, қанша жаңағы табыс әкелдің деген жүргізушіден сұрау болмайды жаңағы компаниялардан. Соның есебінен ол демек ретке келіп жатыр. Иә, реттелді. Толық айта аласыз, ретке келіп жатыр деп. Енді жүргізушілер қолма-қол ақша сұрайды, төлем картаң болса да, бұны енді жауап бердік, құрметті телекөріміз. Және аялдамалардың атауларын айтса екен деген ұсыныс түскен екен көрермендерден. Енді аялдамалардың атауы мәселесі бойынша айттық, біз мына қосымша
мобильдік қосымша бар бізде, iColic деген. Сол арқылы кіріп, бағыттарды онлайн көруге болады. Одан бөлек қазір біз аялдамалардың тізімін жасап, мына орталық аялдамаларға жаңағы сөрге хабарламалар, маршруттар туралы жаңағы мәліметтер әлеу бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Сол жылдың аяғына, яғни жылдың басында соны орнатамыз деп отыр. Мына аялдамаларда сол қай бағыт жүреді, қай уақытта келеді деген сияқты мәліметтер ілінетін болады. Жақсы. Енді бізге байланысқан жоқ. Байланыс үзілді. Енді тағы да бір хат. 4228 байланыс телефонының соңы. Төлем жүйесін мынау университеттерде енгізу жөнінде ұсыныстар болған еді. Осы жоба жалғасып жатыр ма дейді. Төлем жүйесі былтырдан бері қазір университеттерде емес, мектептерде енгізілді. Қазір өзіміздің Шымкент қаласында 100-ге жуық мектепте жаңағы бізде бесплатное горячее питание дейді ғой, тегін тамақтану. Сол бойынша енгізгенбіз. Ол жерде де үлкен қаражат бар, мемлекеттен бөлінетін, соны есептеу бойынша сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Университеттерге ұсыныс түскен, алдында Мұхтар Әуезов университетінен мына біздің студенттеріміздің билет жаңағыдай студенттік билеттің орнына төлем картасын арнайы соған ұқсатып жасап берсеңіздер және ол біздің турникеттерде қолданылса деген. Ол жағынан бізде ешқандай проблема жоқ, жасап беруге болады, кез келген қызметті жасауға дайынбыз. Бірақ сол келіссөздер сол күйі қазір тоқтап қалды. Оның бір білмеймін себептері, алдағы уақыттарда жасалады деп ойлаймыз. Жақсы, бізге хабарласқан көрінбе бар, соңғы қоңырау ретінде қабылдайық. Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Сұрағыңызды сұрағын қоя берейін ба? Иә. Жалпы мынау қоғамдық көліктерге байланысты өзім алғысымды білдіргім келеді. Расында да қанша адаммен жұмыс жасау өте оңай емес. Осыншама адамды жаңағыдай діттеген жеріне жеткізіп жүрген сіздерге рахмет. Алайда енді кез келген істің жақсылығы мен жамандығы қатар жүреді ғой. Сіздерде мен өзім 69-шы автобустың тұрақты қолданушысымын, клиентімін десеңе болады. 69-шы автобусты алдында сіздерде масқа мамандар келген кезде де хабарласып айтқан едім, өте де мәселе шешім тапқан жоқ. 69-шы автобус жалпы өте ескі, ол кезде маған айтқан едіңіздер, жалпы анау жақында ауысады деген сияқты, қашан ауысады, нақты ақпарат бере аласыздар ма? Өйткені шыны керек автобустың іші ескі, шілденің күні өте қатты қиын болды. Қазір сол отбасымызбен сол автобусқа отырамыз. Ішінде е кондер жоқ, е басқасы жоқ, жаңа автобустардың қай жері кемедегім келеді да. Өйткені 69-шы автобус өте жаңағы барлық қаланың точкасын аралайтын жаңағы қоғамдық көлік қой бірден. Сол сәтінде осындай көп жерге баратын, адам көп тұтынатын автобустарды жаңарту керек сияқты. Айдаладағы еш жаққа бармайтын автобустарды жаңарту керек деген ешқандай нәтиже шығып жатқан жоқ. Осы өтінішімді нақты шешімін айтыңызшы, өтініш. Мәселені түсіндім. Енді 69-шы бағытта кезінде 2016 жылы олар жаңа автобустар алған болатын. Мына сары автобустар байқаған түн күнделікті мініп жүрсеңіз, жерде жүрген жак деген автобустар сол кезде алынған. Сол кезде мынандай талаптар болған, кім автобус алса жаңағы келісім шартын 10 жылға созамыз деген мәселелер болған. Енді сол кезде сол автобус алсаңыздар сізге жұмыс істеуге мүмкіндік береміз деп жаңағы кәсіпкерлерге сондай талап қойылған. Енді сол кездегі алған автобустар енді бір шама тозды. Одан бөлек қандай, олар мынау 21-ші жылы 4 автобус алды, ол жаңағы үлкен автобустар, олар да сөреді жүр. Одан кейін нақты айтатын болсақ, қазір біз сол автоимпульс деген компания мынау автобус алу бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр, кестесі өздерінің не түзген шарттарына сәйкес. Олар мен білуімше 6 автобус аламыз деп жоспарлап жатыр, жаңа автобус. Осы жылдың аяғына шейін сол автобустар келу керек. Ол біртіндеп кезең-кезеңмен ауыстырылатын жұмыстар. Өйткені бір автобустың өзінің бағасын білесіздер, бізде бір автобус жаңа 10 метрлік автобустың өзі қазір 80 миллионнан жоғары тұрады. Жақсы, жақсы. Ерлан Мырза, Наурыз Мырза, міне бізге берілген 40 минутта өте шықты. Белсенділік танытып, өздерінің пікірлерін білдірген қаншама көрермендеріміз бар, үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді алдағы уақыттарда дандай осындай мәселелер болса, тікелей эфирге келіп, көрерменбірге жүздесіп, ашық түрде осындай ақпараттармен бөліседі деген ойдамыз. Өздеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сіздерге де рахмет. Иә, құрметтелі көрермен, мүмкіндігінше бар ақпаратты өздеріңізге жеткіздік. Сондықтан белсенділік танытқан барлық көрермендерімізге алғысымыз шексіз. Бүгінгі бағдарламамызды осымен тәмамдаймыз. Келесі видеода жолыққанша аман сау болыңыздар.